Бүгін менің туған күнім. Ой бәләй, мына адамдар неге жатыр тойламай? Банкет жасап берер едім өзім ақ. Тәңірдің бір жарытпай ақ қойған ай. Мына дүние неге жатыр үндемей? Алаулатып тойдың шоғын үрлемей. Құшақ-құшақ гүл шоқтарын лақтырып, мынау шапан, мынау атың мін демей. Мына жұртқа жақпадым әлденем. Бекер өмір сүргенім бе әлде мен? Халқым, сенің қасиетіңді білем деп, босқа өмірім өтті ме екен әуремен. Айтамын деп, қуанышың, мұңыңды, басқа арнаға бұрдым ба әлде жырымды. Мен бәрібір өзіңменен бір болам, өзегіне тепсең де қолыңды. Тойланбаса тойланбасын, нетейін, той көрмей-ақ, сый көрмей-ақ өтейін. Қаламымды берші маған, бәйбіше, болашаққа арыз жазып кетейін.